Şeytan Müslüman adamda iki nersenin birine tüsürüge tırsadı. Ne onun ızgı salikalı amaldı körür közge, nemese baskalar istisin dep istep Allah'a ıhlaslı bolmağın. Ne onun salikalı amaldı istewdi tastap, osı salikalı is üşin berletin savaptan ayrılığın. Әрі шайтан оған Аллаққа мойынсұнушылықты тастауды, мысалы, рияға түсуден қорқып, ашық садақа бермеуді сыбырлайды. Әрі бұл, мұсылман адам одан сақ болуға міндетті шайтанның кірер есіктерінің бір үлкен есігі. Ниетінде шыншыл мұсылман шайтанның уәсуәстарына көңіл бөлмейді, және риядан қорқу сылтауымен Аллаққа мойынсұнуды тастамайды. Өйткені шыншыл әрі тыныш жүрек иесіне жасырын да, жария да істер бірдей. Рия бұл ширк екені, әрі оның істеуге болмайтыны күмәнсіз шындық. Бірақ мумин ерге де, әйелге де риядан қорқуды сылтауратып, Аллах оларға міндетті еткен мойынсұнушылықты, мысалы, Аллах тағалаға шақыруды, жақсылыққа үндеп жамандықтан қайтаруды тастауға болмайды. Өйткені бұл шайтанның адамдарды Аллахқа шақырудан, жақсылыққа үндеп жамандықтан тыюдан қайтаратын айлаларынан. Сондықтан да мұсылман адам шайтанның айлаларын және оның уәсвестерін елемей тастауы және бұндай нәрселердің ешқайсына көңіл бұрмау қажет. Керісінше ол, егер бауырлары тарапынан міндетті нәрселерді орындауды тастап жатқанын, немесе Аллахтың харам еткен нәрселеріне немқұрайлық жасап түсіп жатқанын көрсе, оларға насихат айтуы міндетті болады. Әрі Аллах тағала оның жүрегіндегі оған деген ықыласын және оның құлдарына деген жақсылық тілеуін білетіні ол үшін жеткілікті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген: амалдар ниетке қарай бағаланады. Әрі әркімге өз ниеттенгені тиесілі болады. Кімнің көшуі Аллах және оның елшісі үшін болса, соның көшуі Аллах және оның елшісі үшін. Ал кімнің көшуі дүниеге қол жеткізу, немесе әйелге үйлену үшін болса, соның көшуі не нәрсе үшін көшкен болса, сол үшін деген.